Отбасы тәрбиенің қайнар көзі. Отбасылық құндылықтарды дәріптеу қоғам алдындағы басты міндеттердің бірі. Қаратау ауданы әкімдігі ауданның қоғамдық саяси өміріне белсене атсалысып жүрген отбасыларды арнайы құттықтады. Оның ішінде мерейлі отбасы ұлттық байқауының 2023 жылғы аудандық кезеңі жеңімпаздары мен соңғы 3 жыл көлемінде аталған байқауға белсенді қатысқан үлгілі 11 отбасы марапатталды. Олардың қатарында ұлттық спорт жанашыры Ахметбаев Тар отбасы, ережесіз жекпе-жектен самбодан әлем чемпионы Оспановтар отбасы, бокстан әлем чемпионы Жақыповтар отбасы, театр актерлары Кемелбековтер отбасы, паралимпиаданың бірнеше дүркін чемпионы Ешимовтар отбасы, ауған соғыс ардагері Қуатбековтердің отбасы, әскери саладағы үздіктер Нарымбетовтер отбасы, көпбалалы Оразовтар отбасы, үлгілі ұстаздар Есентаевтар отбасы мен белгілі қаламгерлер Орынбаевтар отбасы қала және аудан әкімі атынан арнайы марапатталды. Еске сала кетейік, Қаратау ауданының үлгілі отбасылары мерейлі отбасы ұлттық байқауының қалалық деңгейінің 3 жыл қатарынан тұрақты жеңімпаздары атанып келеді. Осы 5 жылда осы Қаратау ауданының атынан қосылып жүрген үлгі отбасы семьясының ішінде 5 жылдың 3-үнде біздің Қаратау ауданының жеңімпаз болған. Осы Республика деңгейінде қаламыздың деңгейін осы Қаратау ауданының жеңімпаздары намысын қорғап келді. Енді мына бүгінгі іс-шараға келгендеріңізге өте қуаныштымын. Осы жерде барлықтарымыз бас қосып аман-есен кездесіп отырмыз. Енді бізге кезінде бұндай мереке өткізуге жете алмадық. Бүгін енді осыған атсалысып сіздерді кемінде ауданымызда жылына 20-30 отбасы қатысады осы мерекеге. Осының ішінен 4-5-еуін таңдап аламыз да қала деңгейіне қатыстырамыз. Сол қала деңгейінде біздің осы Қаратаудан намысын қорғап жүрген өздеріңіз, осы сізге үлкен алғыс айтамын, рахмет. Отанымыз отбасыдан басталады дейді. Сіздердің берген тәрбие, сіздердің берген насихаттарыңыз осы балаларыңыз үлкен биіктен көрінсін, осы Қаратауданына үлгілі семья отбасы бола беріңіздер. Әрқашан қуаныш болсын отбасыларыңызға, жақсылық болсын. Енді мерейлі отбасымыз бала кезде көп көретінбіз. Үлгілі отбасы деген осындай іс-шаралар болатын. Сол кезде үлкен табличка беретін, ол үйінің сыртына асып қоятын, сол үйге келген адам осы үлгілі отбасы екен деп білетін. Енді сол қайтадан жанданса екен дейміз. Осы іс-шараға қатысатын отбасылардың саны көп болса екен дейміз. Енді жалпы көп болса біраз насихатталу керек сияқты тағы да менің ойым. Отан отбасынан басталады дейді. Елін сүйер сеніңіз отбасын сүйген жан дейді. Бірінші отбасын жақсы көрген адам елін де сүйеп деген сөз. Сондықтан мына бүгінгі сіздерді марапаттарыңызбен құттықтаймын. Отбасыларыңызға бақ, дәулет тілеймін. Бұдан ары қарай көбейіңіздер, ұрпақтарыңызбен мың жасаңыздар.